Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, жетсу арнасында жаңалықтар топтамасы, студияда Шыңғыс Қалиден, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Елбасының 7-20-25 бағдарламасын жүзеге асыру біз үшін маңызды міндет. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев Алматы қаласындағы алқалы жиында осылай деді. Басқосуға Қапшағай қаласы, Іле, Талғар, Қарасай, Еңбекшіқазақ және Жамбыл ауданының әкімдері мен құрылыс бөлімдерінің жауаптылары келді. Сонымен қатар банк өкілдері қатысты. Жиын барысында облыстық құрылыс басқармасының басшысы Болат Тәкенов аталған бағдарлама бойынша атқарылған жұмыс барысын баяндады. Оның айтуынша, осы күнге дейін облыста 7-20-25 бағдарламасы бойынша 82 адам пәтер алуға өтінім беріпті. Өкінішке қарай, бұл көрсеткішпен республикада 10-шы орындамыз. Сондықтан әрі шаһар мен іргелес жатқан аудандарда мемлекеттік бағдарламамен салынатын тұрғын үйлердің санын еселеп арттыру керек, деді облыс әкімінің бірінші орынбасары. Сәйкесінше Қарасай ауданында, Қарлығаш ықшам ауданында 150 пәтерлі үй дайын болса, Алатау Ажар ықшам ауданында 12 пәтердің құрылысы аяқталуға жақын. Іле ауданында 54, Талғарда 50 пәтерлі үйдің құрылыс жұмыстары 90 айында толығымен аяқталмақ. Сөйтіп жиында талайдың бас қайғысына айналған баспана мәселесін шешетін 7-20-25 бағдарламасына қатысудың басты шарттары мен құжатты рәсімдеудің жолдары қайта пысықталды. Шамамен енді келесі жылы мына Талғар ауданында дейміз, 8-9-10 үйге шейін салыну жоспарланып отыр. Қарасай ауданында сондай жоспарланып отыр. Қазір әрбір жерде өз жерлерін, жер телімдерін бөліп, сол бойынша жұмыс жүргізіп жатыр. Келесі жылы мына үйдің саны, пәтерлерінің саны көбейеді. Сол бітіп келгенде выбор болады. Талдықорғанда көмір тапшылығы жоқ. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің мәліметінше, қазір қоймаларда 2,5 мың тоннадай қатты отын бар екен. Көмір сататын базаларда бұрынғыдай ұзын сонар кезек жоқ екенін облыс әкімінің бірінші орынбасары да көрді. Шаһардағы бірнеше қойманы аралап шыққан Ләззат Тұрлашевқа салаға жауапты мамандар 37 вагон көмір қоры бар екенін хабарлады. Сонымен қатар жолда 69 тонналық 51 вагон көмір келе жатқанын айтты. Осы 3,5 мың тоннадай көмір біраз уақытқа дейін тұрғындардың қажетін өтей алады екен. Көмір тасымалдаушыларда қатты отын тапшылығын болдырмаймыз деп отыр. Аймақтағы өзге аудан қалаларда да қатты отынмен қамту жағдайы бақылауға алынған. Жалпы әр жылы Алматы облысына қыстан қысылмай шығу үшін 1,5 миллион тонна көмір керек. Мамандар соның 90% жеткіліп болған дейді. Тұрлашев енді күн қатты суытса бағасының құбылып кетпеуін қадағалауды тапсырды. По тарифам қазір рабочая группа құрылды. Вот сендер, скорее всего, сол рабочая группаны мүшесіндер бәрін. Енді түсір деп жатыр тариф, значит, түсіру керек қой көмірді. Енді қазір көмір бар, тем более 1,5 миллионның 1,383. Почти 1,400-ін алдыңдар. Егер сендердің мәліметтерге сенсек. Но бірақ кезек жоғына қарағанда, расында елде көмір бар. Но бірақ давай расслабляться етпеңдер, бағаны көтер жібермеңдер. Ол аяғасына ғой ажатар жасай салады. Қадағалап отырдыңдар, смотрите, не расслабляйтесь, әлі қысы енді басталды. Жәрменкедегі азық-түлік қандай бағада сатылып жатыр? Облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев жер үй коммуналдық базарына барып қайтты. Ондағы тауар өндірушілермен тілдесіп, тұрғындармен жүздесті. Бұл коммуналдық базар. Мұнда әрсенбі сайын ауыл шаруашылық жәрменкесі өтеді. Яғни жақын аудандағы саудагерлер келіп, балғын әрі балауса өнімдерін сатады. Жәрменкеге арнайы келген облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев баға тұрақтылығын тексерді. Жәрменкеде таңдауда талғамында көп, сауда қызу. Мұндай мүмкіндікті қалт жібермеген тұрғындар бір аптаға қамданып жатыр. Әсіресе жемшейдекпен, көкөніс өнімдермен ет сүт, жұмыртқаның саудасы қызу. Айта кетейік, мұнда сыр және қой етінің бағасы 1200-1300 теңге аралығында саудаланды. Ал картоп 90, жұмыртқа 240 теңгеден сатылды. Бұл баға совсем низкий, молодец. Біздің жағдайымызға барып жатқан шығар пенсионерлерге. Біз низкий іздейміз ғой. Пенсиямыз аз, сондықтан балаларға масыл болмайық дейміз. Мынандай арзанды іздейміз. Мына байқұстар бізге жанашиды да, бұлар арзан жасайды бізге. Рахмет. Енді бағасы аса қымбат деп айтуға да болмайды, но бар қымбаты да бар, орташасы да бар. Енді оның бәрін бірдей айта беруге болмайды ғой, жамандай беруге. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев тауар бағасын негізсіз көтерген саудагерлерге шара қатаң екенін ескертті. Сондықтан жауапты мамандарға тауар құнын бақылауда ұстауды тапсырды. Мадина Берікқызы, Жаслан Шынгенже, Жетісу телеарнасы.
Талдыорондағы көпсалалы аурухананың дәрігері Анарбек Монгол Орта Азияда философия, травматология мен ортопедия саласы бойынша алғашқы ғылым доктор атанды. Ол ақштың ғылыми комиссиясының алдында PhD кандидаттық диссертациясын сәтті қорғады. Білімін дәлелдеген ғалымды әртестері салтанатты жағдайда қарсы алды. Анарбек Монгол, оның есімі Алматы облысының тұрғындарына жақсы таныс. Осы өңірге келіп жұмыс істеген жылдарында ол жүздеген науқасты аяғынан тік тұрғызды. Сүйектер мен буындардың ауруларын емдеуде Анарбек Монгол медицинадағы ең озық технологияларды қолданады. 2010 жылы жабық түрде блокирлеуші операциялары түтікті сүйектерде соны кіргізе бастады. 2011 жылдан бастап экстрамедулярлар синтездерді жасай бастадық жабық түрде. Одан кейін 2011-ден бастап ұршық буын алмастыруы. Әрине ұршық буын алмастырылды Алматы облысында тарихында 2007 жылды деп есептеу керек. Қазіргі таңда енді міне облыс төңірегінде, республика төңірегінде деп айтуға болады, жасалып жатқан операциялардың бәрі біздің Алматы облысының 3-ші А дәрежелі клиникалардың бәрінде. Бүгінгі таңда Анарбек Монгол басқаратын бөлімнің көрсеткіші де жоғары. Мұнда жыл сайын шамамен 2000-ға жуық науқас емделеді. Олардың көбісі буын және сүйектердің сонымен бірге политравмалық күрделі ауруға шалдыққандар. Емделушілерге сапалы қызмет көрсетіледі. В нашей больнице проводятся высокотехнологичные медицинские услуги. Біздің ауруханамызда жоғары технологиялық медициналық қызмет көрсетіледі. Жыл сайын 17 титулдық травматология және ортопедия саласында жоғары технологиялы 300 медициналық қызметті жүргіземіз. Тізе, жамбас және жамбас буындарының эндопротездерін қоса алғанда, кішкентай буындарға түрлі омыртқа операциялар жасалады. Бұл Анарбек Монголханұлы бастаған шығармашылық ынталы топтың арқасы. Іс жүзінде сүйектің кез келген түріне ота жасай аламыз, дейді білікті травматолог. Табысты нәтижеге қол жеткізу үшін жас ғалымға бөлімдегі тәжірибелі дәрігерлер де көмектеседі. Меңгеруші өз бөлімінде қажетті мастер-класстарды да жиі өткізіп тұрады. Бүгінгі таңда біздің өзіміздің ұстазымыз Анарбек Монголханович ученый степені алып отыр. PhD доктор в области травматологии и ортопедии. Бәріміз қуаныштымыз. Бірге Анарбек Монголханышпен бірге істегенімізге 2-ші жылға кетіп бара жатыр. Таладағы қандай операциялар жасалады, Қазақстан бойынша, бағана дүние жүзі бойынша сол тәжірибелер осы біздің көпсалалы ауруханамызда қолданыста бар. Анарбек Монгол өз өмірін медицинамен байланыстырғанына еш өкінбейді. Халықтың денсаулығы мен өмір сапасын жақсартуға көмектескеніне дән риза. Алматы облысында, яғни үлкен бір есік ашылды деген сөз. Яғни мен өзім қазір шәкірттер дайындай аламын. Мен өзім осы Алматы облысында кім шәкірт дайындағысы келеді, соларды басынан бастап аяғына дейін жеткізу керек. Яғни осы Талдықорғаннан бастап ана Америкаға дейінгі жолдардың бәрі біз үшін ашылды. Енді шәкірттер көбірек дайындап, тек мен ғана осы жерде ғылым саласын демесін, бүткіл шетелдің ауруханаларына барсаң, барлық жерде де жазып тұрады. Медицина ғылымының докторы, медицина ғылымының кандидаты или магистрі, MD деп, медицина докторлары деп. Сол дәрежелерді мен де шәкірттерге берсем деп ойлаймын. И Алматы облысының халқына сол Европада жасалып жатқан операцияны, сол европалық медициналық көмектерді сондай дәрежеде бізде де алса екен деген ойларым бар. Роза Дүйсебаева, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы. 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап қағаз шот фактуралар міндетті түрде электрондық жүйеге ауыстырылатын болады. Міне дәл осы үрдіске қатысты түрлі деңгейдегі бухгалтерия қызметкерлерінің арасында түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Кезекті түсіндіру шарасы бүгін Алматы облыстық кәсіпкерлер палатасында өтті. Оған аймақ бойынша бухгалтерлер клубына мүше заңды тұлғалар қатысты. Алматы облыстық мемлекеттік кірістер басқармасымен бірлесе ұйымдастырылған жиында салық саласына қатысты соңғы өзгерістер баяндалды. Атап өтерлігі Жетісу бухгалтерлер клубының орнынан жұмыс жасайды. Арнай чаттарда бар. Оған 172 адам тіркелген. Клуб мүшелері бас қоспас бұрын өзара талқылауға қажетті сұрақтарды белгілеп алады. Сосын арнай мамандарды шақырып, олардың кеңестерін тыңдайды. Бұл жолы мәселен жиналғандар қаржы саласындағы жаңа талаптар бойынша тәжірибе алмасты. Қатарында бақылау кассалық аппараттары жұмыстарын қадағалау жайы да бар. Бухгалтерлер клубындағы отырысындағы сұрақтар салық жөніндегі өзгерістер жайында болып жатыр. Бұл жерде осы Алматы облысының кірістер
департаментінің жұмысшылары бар, және де біздің кәсіпкерлер палатасының жұмысшылары отырып, осы кәсіпкерлерге салық жүйесіндегі өзгерістердің түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Африкада жүрдек пой жүре бастады. Ал Үндістанда сұрапыл дауылдың салдарынан 11 адам қайтыс болды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Африкадан жүрдек пой жүре бастады. Шараның ашылу салтанатына Франция президенті мен Марокко королі қатысты. Екі ел басшысы Танжерден ел астанасы Рабатқа сапар шекті. Сағатына 320 шақырым жылдамдықпен жүретін пойыз Танжер мен Касабланка қаласы арасында қатынайды. Айта кетсек, теміржол жүйесі 8 жылда салынды. Оған 2,5 миллион доллар қаржы жұмсалған. Ал Үндістанда Гаджа дауылынан 11 адам ажал құшты. Оқиға елдің оңтүстігіндегі Тамилнад штатында болған. Ондағы 76 мың тұрғын қауіпсіз жерге көшіріліп, 300-ден астамы уақытша орталыққа орналастырылды. Айта кетсек, қазір аймақта сұрапыл дауыл мен жауын жауып тұр. Мексикалық мигранттар ақштан саяси баспана сұрады. Соңғы бір айда босқындар саны 3800-ге жеткен. Оларға заңгерлер шекара заңын бұзған үшін жауапқа тартылатынын ескерткен. Содан кейін барып, мыңнан аса мексикалық өтінішін қайтарып алып, еліне оралған. Қазір жергілікті билік 2600 адамның өтінішін қарап жатқанын айтады. Айта кетсек, өткен айда Латын Америкасынан шыққан мигранттардың біраз бөлігі ақш шекарасына жақын Тихуана қаласына жеткен. Топтаманы ғаламтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Сәрсенбаева, Жетісу арнасы. Ескелді ауданда жастар форум өтті. Жетісулық бір топ жас мұғалім бас қосып, жолда жүктеген міндеттер талқылады. Ұстаз мерейін өсірген жолда ұраны мен маңызды құжатта көрсетілген жаңа бағыттарды түсіндірді. Елбасы айтып өткенде келер жылдан бастап ұстаз мәртебесі туралы заң қолданысқа енгізіледі. Бұл бастама ұрпақ тәрбиелеу жолында еңбек етіп жүрген педагогтарды бір қуантып тастағаны рас. Жиында жас ұстаздар осы міндеттің салмақты екенін айтып өтті. Жылдың басты құжатын қолдайтынын жеткізді. Ұстаздарымыз өздерінің форумын өткізіп, осы жолдауды қолдайтынын және де жаңа жылдағы жастар жыл дегеніне жастардың жүрегіне осындай үлкен жақсылық қуаныша келгізіп, міне бүгін өздерінің сөздерінде сол елдің басының қолдауын қолдайтын және де жаңа жігерменен жұмыс істейтінін білдіріп жатыр. Осы бүгінгі жолдауда өздерінің үндеуін қабылдап жатыр. Талдорғандағы нөмір 25-ші орта мектепте оқушыларды Жас Ұлан ұйымы мен Жас полиция көмекшілері тобына және Адал ұрпақ ерікті мектеп клубына салтанатты қабылдау рәсімі өтті. Сайдың тасында іріктеліп алынған жасөспірімдер көпшілік алдында ант қабылдап, өз міндеттерін адал атқаруға серт берді. Енді олар қоғамдық шараларға белсенді түрде атсалысып, мектеп ұжымына қолғабыс қылады. Атап айтсақ, жасұландықтар өзін өз басқару жүйесі негізінде қызмет етсе, адал ұрпақ еріктілер клубының мүшелері сыбайлас жемқорлыққа мүлдем төзбеушілік қағидасын ұстанады. Яғни өскелең ұрпақ бойында бармақ басты, көз қысты әрекеттерге қарсы мәдениет қалыптастырмақ. Ал жас полиция көмекшілері мектеп ішінде тәртіпсіздіктің алдын алып, құқық бұзушылықпен күреседі, дейді білім ордасы басшылығы. Осы ретте 7 оқушыға қалалық ішкі істер бөлімі тарапынан арнайы куәлік табыс етілді. Біз номері 25-ші орта мектебінің жас полиция көмекшілер қатарына қосылып отырмыз. Біз Қазақстан Республикасының конституциясында бекітілгендей заң бұзушылармен қапасыз күресуге, адал болуға, тәртіп орнатуға бүгін үлкен қадам жасадық. Балалармен тікелей жұмыс жасаймыз. Олардың тәртібін түзеуге, мектептің намысын қорғауға, мектептің дәстүрлерін арғартайын дамытуға үлес қосамыз. Облыста ағаш егу жұмыстары аяқталды. Соңғысы Қарасай ауданында ұйымдастырылып, бір күнде 400 түп ағаш отырғызылды. Игілікті шараға барлық ұжым атсалысты. Олар ауданның ең көрікті және тарихи орындарының бірі анаға құрмет мұражайының ауласына тек күз мезгілінде егілетін бірнеше ағаш түрлерін отырғызды. 3 гектар жерге 250-ге тарта шырша, қарағайсынды жас өскіндер дейді. Көгалдандыруды парызымыз деп білген қызметкерлер бұл көшеттер алда жапырақ жайқала өсіп, үлкен саябаққа айналарына сенімді. Алматы Жандосов тас жолының бойындағы анаға құрмет мұражайының солтүстік батыс беткейінде орналасқан 3 гектар жер теліміне ауданның барлық мемлекеттік бюджеттік саладағы мекемелердің қызметкерлерімен осындай көшет отырғызу іс-шарасы өткізілуде. Жердің тегістеп, қазып, құнарландырып, әзірлеп, бүгінгі күні өздеріңіз байқап отқандағыдай барлық мекемелердің өздерінің қатысуымен ағаш отырғызу
рәсімі жүргізілуде. Талдықорған білім инновация лицейінде волейболдан жарыс өтті. Бұл орталық бастапқыда Қазақ-түрік лицей деп аталған. Кейіннен аты өзгерсе де, заты өзгермеген лицейдегі спорттық шараға білім мекемесінің ұстаздары мен студенттер емес, білімгерлердің ата-аналары қатысты. Жарысқа Шығыс Қазақстан облысы, Алматы қаласы және Талдықорғаннан 9 команда келген. Олар өзара 2 топқа бөлініп чемпионды анықтады. Шараға қатысушылардың айтуынша, жарыстың негізгі мақсаты жергілікті тұрғындар арасында саламатты өмір салтын қалыптастырып, оларды спортқа тарту. Сонымен қатар командалық ойын түрлерін барынша дамытып, жастарға үлгі өнеге көрсету екен. Волейбол бәсекесі аса тартысты деңгейде өтті. Барлық команда жақсы дайындалып келген. Әсіресе облыс орталығындағы білім инновация лицейінің ата-аналар ұжымы барын салған анық. Олар былтыр Алматыда өткен турнирде чемпион атанған еді. Биылда үздік өнермен көзге түсіп жеңіске жетті. Талғран білім инновация лицейінің 25 жылдығына орай ата-аналар арасында волейбол жарысы. Балаларымыз волейболды өте жақсы көреді. Жылда ойнап, жарыстарға қатысып, бірінші орынды алып келе жатыр. Сондықтан біз ата-аналарды жинап, өзіміз оларға үлгі мақсатында көрсетіп, қалай ойын бол, жанкүйер бол, ата-аналарды шақырып, бүткіл біздің Алматы облысынан кісілер жиналып отыр, қонақтар жан-жақтан келіп отыр. Сондықтан сондай мақсатпен осы жарысты ұйымдастырып. Сенбілік жаңалықтар рет осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.